Әншәрік Чөржәслам Базарбаев енді ауырлық шыретінде танылмақ. Өйткені ол бейлғы жаз маусымында комедиял жанрдағы фильмге түсіп, кинокартинада ауылдағы ұрлықшының рөлін сомдамақ. Ал өзінің Етакизе дуэтінде екі бейне баян дайында ұсынды екен. Жалпы Базарбаевтың халыққа ұсынар базарлығы жайында Арай Жұмаш қызының бейне материалында. Жаз арқаны кенге салып демалатын уақыт. Бірақ өнерелер үшін тың шығармашылықпен айналысатын кезең. Сондай дүрмектің ішінде өзі актер, өзі әнші Жаслан Базарбаев та бар. Өнер өлкесіндегі тың жаңалықтарын өзінен естісек. Өнер адамдарының жұмысының өзі демалысы ғой. Иә, сондай. Жан жаққа барасың, тек қана бір қалада қамалып қалмайсың, жан жақта жүріп жатасың. Аллаға шүкір, жұмыстамыз. Қазір бір 2-3 киноның басын қайырып жүрмін, жеке басым. Бәрі комедиялық жанрда. Ауылдың жаңағы ұрлықшысы болам. Сиыр жылқы ұрлайды. Өте қызықты болады. Кино саласындағы жұмысы түсінікті болды. Оған қоса Серенің әншілік қырын көрсетіп жүрген Етакизет дуэтінде жаңалығы жоқ емес екен. Етакизетке келетін болсақ, Етакизет сол бір қарында жүріп келе жатырмыз. Алдағы уақытта Дәурен Сердалдың сөзін жазылған, әнін жазылған Нұртас Тұрғанбектің сөзі «Бақытым сен» деген әнімізге бейнебаян. Оның артынан бірден Бауыржан Өскенбековтің әнін жазылған, Әлібек Шегебаев ағамыздың сөзін жазылған «Айдай» деген әнімізге бейнебаян түсірілгелі жатыр. Осы 23-де Алла қаласа бастаймыз. Сол екі бейнебаянмен енді әзірге халыққа беретін сол болып тұр. Әңгіме барысы отбасы тақырыбына ойысқанда Жаслан мырза балаларының қызықты қылықтарын бөлісуді ұмытпады. Қыз бала ол әкеге жақын келеді, ертең анасына қолғанат болады. Мен Аллаға шүкір, біріншім қыз болды, бірақ дүниеге келді деген қайтадан кетті, одан кейін екі ұлым бар. Одан кейін қызым, ең кенжем осы 2 жыл болды дүниеге келгенде. Бірақ оған да шүкірді, оның да бір қызық қой. Жаңағы келіншегім тұрып таңертең үйді жинап қойды. Жұмысқа барып келген кезде уже тас дәуірінде дүние пайда болған сияқты қып үйдің ішін аударып тастайды екі бала. Еркек қой, оларға екі қойын бір сом тауықты ыздашқа беріп кетеді. Өнерде ғана емес, өмірде де үнемі отты қалжыңмен жауап беретін актер Базарбаев халықты тосын сыйлармен қуантатынын жеткізді. Ол енді уақыт үлесінде. Өзім де сол біраз кино түсірсем ба деп отырмын. Кино болғанда жаңа ситком деп айтамыз ғой. Сол ситком түсірсем ба деп беттеніп отырмын. Қазір командам жинап қойып, сценарийін бітіріп, сол пилот қысына кірісіп отқан жайымыз бар. Арай Жұмашқызы, Айболат Шекебай, Headliner.